12 жасқа толған балаларға көрсетуге рұқсат берілген. Ассаламу алейкум. Эфирде сүбелі сөз бағдарламасы. Сіздермен бірге Мұхтар Ниязов. Математика қандай ғылым? Біз бұл салада ғылыми жетістіктерімізді өндіріспен байланыстыра алдық па? Қазір ел арасында көп айтылатын ментальді арифметика туралы не білеміз? Жалпы физика, химия, математика сияқты іргелі ғылымдардың еліміздегі даму барысы қалай? Біз бүгін осы және басқа да сұрақтарды алдағы сұхбат барысында бірге талқылайтын боламыз. Сонымен таныс болыңыздар. Студиямыздың бүгінгі қонағы мемлекеттік сыйлықтың иегері, физика математика ғылымдарының докторы, профессор Мұхтарбай Өтелбай ағамыз. Мұхтарбайға студиямызға қош келдіңіз. Көңіліңіз қалай? Жаман емес алла деп. Жалпы бүгін енді математика туралы әңгіме болатыны сөзсіз, сіз біздің студиямызға қонаққа келгеннен кейін. Жалпы математика деген елдің бәрі қызығып қарағанмен көптің қол жете бермейтін бір қиын сала десек болады. Қазақ математикасы қай кездерден басталады өзі? Енді математиканы қазақтікі, орыстікі деуге болмайды. Жалпы дүниежүзінің барлығына бірдей тиесілі. Ал енді қазақ математикасы, Қазақстанда математика қазақтардың арасында осы өткен ғасырдың басында дами бастаған. Бірақ та Сталиндік репрессия кезінде көп деген көрнекті өсіп келе жатқан математиктерді орып тастады да, математика содан кейіндеу ғана барып дами бастады. Бірінші боп көзге түсе бастаған математиктер 55-60 жылдары. Олар Тайманов, Асан Давысұлы, Жаутүков, Оразбаев деген математиктер болды көзге түсе. Содан кейін олардың ізін баса Сұлтан Газин, Қасымов деген көрнекті математиктер пайда болып, сон кейін қатты даму, қатты қарқынмен даму 1970 жылдардан басталды да. Басталды, оған енді көп себепкер сол кездегі Қазақстан, бүкіл Қазақстанға жүргізілген саясаты Қонаев атамыздың. Сон саясатына байланысты сосын тікелей математиканың да істеп жүрген адамдар, мысалы Жаутүков, Сұлтан Газин сияқты адамдардың несі, қамқорының нәтижесі деп білуге болады. Сол кезде бір сол 70 жылдардан бастап жас математиктердің плеядасы пайда болды. Олар сон нәтижесінде 1989 жылға дейін математика Қазақстанда қатты дамып келді де, сол кезде бүкіл неде Советтер одағы кетті ғой ол кезде. Сонда республикалардың арасында адам басына шаққанда бізде көрнекті математиктерден ең алдына шығып кеткен сияқтымыз. Ең алды болмаса тіпті бірінші екінші орында болып тұрдық. Әлде болса бізде кішкене жас математиктер бар. Өсіп келе жатқан мысалы дарынды бір математик жігіт, Сұраған Дәрбетхан деген. Сондай жігіт бар. Ал одан кейін одан, бірақ ол совет кезінде тәрбиеленіп қалған Өмірбай, Уәлибай деген бар. Садыбек, Махмұт бар, сондай жастарда бар, бірақ өте аз. Ал жаңағы Сұрағаннан басқасының бәрі 50-ден асты. Әлемдегі ең шешуі қиын күрделі есептердің бірін шешуге ұмтылыс жасап, және соны шешіп, қазақ халқын танытуда үлкен істер атқарып келе жатсыздар. Қазірде біздің осы білеміз бір оқушыларымыз жан жақтан пәндік олимпиадаларды әлемдік математикадан алдын орап келіп жатады, бірақ олардың ел арасындағы насихаты бір аса болмағандықтан жаппай халықтың бір құлық тудырмай отырған кездесек болады е математикаға. Енді математиканың бір жақсы жері, күрделі проблема шешсек дүниежүзінің математиктері бірден танып алып кетеді. Ал нашар жері математиканы терді халық жөнді біле бермейді. Мысалы бізде 10 десем аз болады, 20-30 десем сол шамалас көрнекті жап жақсы дүниежүзіне танымал математиктер бар. Мысалы тіпті мына Евразия ұлттық университетінде атап айтқанда бір топ
күшті-күшті математиктер бар. Олар мысалы Ойнаров, Нұрсұлтанов, Оспанов, тағы да басқалар. Бірақ та оны халық тани бермейді. Жаңа өзіңіздің бір сөзіңізде, жаңа қазақ математикасы деген сөздің астарында, сіздің өзіңіздің бір сұхбатыңызда, біз математик болмай тұрып, әйгілі ғалым болмай тұрып, бірінші қазақ болып алуымыз керек деген ұстанымды алға ұстайды екенсіз. Бұл математикаға да ұлттық мінез керек па? Ғылымға жалпы, ғылымға оның күйін халыққа қызмет етуге ұмтылғанда, адамда патриоттық сезім болмаса, ол адам жетістіріп, ештеңе істей алмайды. Ол себебі не болса соған қызығып, әсіресе көбінесе байлыққа қызығып, ақшаға қызығып, соған жоқ болады. Сол үшін керек қой, иә? Сол үшін отан сүйгіштік, ұлтжандылық өте керек нәрсе деп есептеймін мен. Мынау ғылымның жетілуімен қатар түрлі калькуляторлар, түрлі бір есептеулердің түрі көбеюімен бірге, қазір жоғары сыныпты оқу бітірген балалардың арасында тіпті қарапайым көбейту кестесін білмейтін балалар өсіп келе жатыр. Тіпті базарларда болсын, барлық жерде есептеуден баяғыда шот қағудың өзінде бір кішкене есептер болатын еді ғой басында. Иә. Қазір мүлдем осы бір саусақтың ұшына шығып, әрі қарай сыртқа шығып, біздің алаңсыз есептеуден қалып қоямыз деген қорқыныш жоқ па? Енді қай заманда болса да өз техникаға байланысты адамның миының қабілеті өзгереді ғой. Мысалы, жаңағы қазіргі техниканы дұрыс пайдаланатын адамдар көп жағдайда өте ойша есептейтін тегіш адамдарға қарағанда лардан озып кетуге мүмкін. Себебі техниканы дұрыстап пайдаланған олда бір өнердің бір түрі. Қазіргі біздің енді бұрын баяғы көне заманда кітапта болмаған заманда бәрін еске сақтау деген қабілет керек болатын. Мысалы Шыңғыс хан заманында Шыңғыс хан өзінің қолбасшыларының атын бәрін, сардарларын бәрін біле отырды. Ал кейінде кітап шыққаннан кейін олардың не тізімін не қарайды қолбасшылар, тізіміне қарайды, анаусына қарайды, анаусылар. Ал қазір кітаптың орнына келген мысалы ноутбук, компьютерлер, одан соншама қорқатындай ештеңе жоқ. Бірақ та неге техникаға табынудың да қажеті жоқ. Себебі техника бір күнде бар, бір күнде жоқ па болып кету мүмкін. Алла оның барлығы Алланың қолында ғой. Енді Мұхтар байға, жалпы қазір әлемде болсын, осы біздің елімізде болсын, бір жаппай математиканың белең алып келе жатқан түрі мынау ментальды арифметика дейді. Өткенде бір қазақтың баласы Ресейдің бір телешоуында тез есептеумен бүкіл орыс халқының таң қалдырып, бір кішкентай баланың отырғанын көрдік. Жалпы осы ментальды арифметика бұл сондай бір тренд пе, әлде бұл шынымен пайдалы ма? Математик ретінде өз көзқарасыңыз. Енді ол мысалы кейде бір палуандар болады. Ол жақсы күрескенмен жақсы бокстаса алмайтын болуы мүмкін. Иә. Сол сияқты ол тез есептеу деген қабілеті болуы мүмкін. Оның енді ғылымға аса пайдасы бола қояды деп ойлауға болмайды. Себебі ғылымға керегі басқа бір демелер. Оған ең бірінші керегі ұмтылыс. Ол ментальды арифметиканы өндірісте пайдалана алмаймыз ғой, иә? Енді ол ментальды арифметиканы қазір оны ол мысалы 100 жыл бұрын сондай болса, ол өте пайдалы болуы мүмкін еді ондай адамдар. Ал қазір неменен калькулятормен зырылдатып есептей аламыз ғой одан бұрын. Мысалы ол есептеген есептен әлде қиын есептерді компьютер есептеп береді. Сондықтан ол мысалы бұрын мысалы күрекпен жер аударған сияқты болып тұрса, қазір енді трактормен айдаған сияқтымыз ғой жерді. Сондықтан ол ғылымға өте керемет пайда береді деп ойламаймын, бірақ та спорт ретінде тез ойлануға, бір сала ретінде пайдаланса болады. Енді мынау ғылыми жаңалықтар жөнінде келсек, енді математика басқа ғылымның салаларынан гөрі, жаратылыстану ғылымдардан гөрі
математикада ашылған ғылым бұл әлем үшін де өзіміз үшін де үлкен пайдалы десек болады. Yeah, қазір қазақ математиктері біз ғылыми жаңалық ашпай атыр деуден аулақпыз. Олардың әлемді таң қалдырып ауға олардың шәкірттерінің өзі сондай жүлде алып келіп жатқанда олардың қарап отырмағанын білеміз. Бұл ғылымдар мен өндірістің арасында байланыс жоқ болғандықтан ба біз дұрыс танымай жатқанбыз, қалай ойлайсыз? Осы танығандай жетеді ғой. Осы танығандар енді халық асобы өте жоғары деңгейде танып, мысалы әртістер танығандай танығанның ғалым нағыз ғылымдарға ғалымдарға түкте керегі де жоқ. Ал енді былай мектеп оқушыларын математикаға ұмтылдыру үшін кейде мектепке ғалымдардың өздері барып тұрып немесе сондай сол дұрыстау болар еді деп білемін. Енді математикаға танымал болмаса да математиктер бәрібір қазір математикаға жастардың ұмтылысы бар ғой. Себебі математиканы жақсы біліп, математика саласына жақын салалардан диплом алып шыққан балалар жұмыссыз қалып атқан жоқ. Соның өзі үлкен бір жетістік. Соның өзі математиканың дамуына себепкер болады. Ал енді жалпы математика іргелі ғалымдардың қатарына жатады ғой. Іргелі ғылымдар. Сол ғылымдар, іргелі ғылымдар халықтың менталитетінің негізгі көрсеткіші. Себебі іргелі ғылымға бір теңге салсаң да ол халықтың интеллектісіне салған мен бірдей инновация жасаған мен. Ал интеллектісі жоғары халық экономиканың да барлық саладан шетелде қандай жаңалық пайда болса оны дереу қабылдап өндіріске ендіріп алады. Байлық та сол арқылы келеді. Енді мысалы біз маймыл болмай адам болып жүргеннің өзі интеллекттің жоғарылығынан ғой. Мынау мектеп жасындағы балаларға келсек, жалпы мектептегі ең қиын сабақ осы негізгі физика, химия, математика болып келеді. Оның ішінде математика әсіресе. Жаппай былай міндеттелгенімен бүкіл балаларды қинап оқытқанымен соның бір екеуі ғана сол математиканы іліп шығады да, қалғандар алуы қиын және қабылдауы қиын сабақтардың қатарында қала береді. Мына батыс елдеріндегідей осы математиканы үйретудің бір оңтайланған тәсілдерін қазір ойлап табудың қажеттілігі деп тұрған жоқ па? Енді әрбір мұғалімнің үйрету тәсілі әртүрлі ғой. Математиканың жақсы жері, егер де үзбей, ұзын жіпті үзбей біте берсең кете береді ғой. Сол сияқты үзбей дұрыс біліп оқып үйреніп жатсаң, ол математикадан оңай не жоқ. Себебі өтірік айтылмайды, барлығы шындық. Мысалы тарихта өтірік кетеді ғой көбінесе. Ондай жоқ, барлығы. Сондықтан математиканы дұрыс мұғалім оқытса, дұрыс ол ең жеңіл сабақтардың біреуі болып саналуға болар еді. Бірақ та бізде мұғалімдер анау жылы, қай жылы деді, бір 65-ші жылдан бастап мұғалімдердің беделі өткен ғасырын түсе бастады ғой. Себебі ауыл жерлерде мұғалімдерге дің айлығы төмендеп кетті де, ең авторитет беделді адамдар бригадир, директор, сондайлар болып қалды да, мұғалімдердің беделі түсіп, оны адам қатарына санамайтын жағдайға жеткен. Сондықтан болса керек, мұғалім болған балалар, әсіресе математик болған мұғалімдер көбінесе математиканы дұрыс білмейтін мұғалімдер көп. Өздері, мұғалімдер. Мысалы, 8-ші сыныптың бұрынғы совет кезіндегі 8-ші кластың есептерін шығара алмайтын мұғалімдер 10-ші класқа сабақ беріп жүргенін талай рет көзімізбен көрдік. Ал былайша, сіздерді байқаған шығарсыздар, 4-ші, 5-ші сыныпқа дейін қазақ мектептеріне барып қарасаңыздар, сол балалар математиканы әлі жақсы біледі. Балалар. Ең орташа балалардың өзі біледі. Ал сапалы білім болу үшін оларда бірінші кезекте математика болу керек қой. Мысалы, сонымен қатар мына экономика. Экономикада математиканы білмеген адам экономист бола алмайды ғой. Бола алмайды ғой. Бірақ та экономистер математиктердің сабағын жекеше вуздар қысқартып азайтып тастады.
Оған себеп, математиктер математиканы үйретіп, үнгейін ғана баға қояды ғой. Ал ана жекеше оқу орындарында математиктер қырсық баға қоймай қояды деген себептерменен математика сабағын азайтып тастады. Ол енді демек, олар экономист деген білім алғанменен экономист болмайды. Енді ғылым екі түрлі жолмен дамиды дейді аға. Біріншісі ғалымдардың жаңалығымен және байлардың зекетімен дейді. Сіз өзіңіздің бір сұхбатыңызда да бұл математика ғылымы тікелей меценаттарға тікелей байланысты дамуы біздегі қазір жағдай бар адамдардың осы салаға қайырылмауына бір қынжылыс білдіріпсіз. Енді Қазақстанда мысалы ғылымға ақша салайын деп отырған мен әлі бірде бір ақшасы бар адам көрген емеспін. Да? Тек қана ғылымға кейде бай адамдар келет, бір жерге апарып пәре беріп, бірдеме қылып тема алып алады да, оның ақшасын сыпырып алып, сөйтіп-бүйтіп, сондайлар келіп, біраз уақыттан кейін құдай жарылқап кетіп қалады. Себебі ақшаға ғылым, мысалы, өкімет мемлекетіміз ғылымға көп ақша берсе, ғылымға алдыменен ғылымдар емес, алдыменен жаңағы ақшаға құмар адамдар лап етіп келе қояды да, шыпындай боп. Содан кейін біртілай ақшаны талап алады да, солармен бірге бірен-саран ғылым да келеді. Ғылымдар ғылымда қалып қояды, аналар біраз уақыттан кетіп қалады. Соның нәтижесінде бәрібір ақша салған пайдасы тиеді. Ғылымға қабілетті адамдар қалып қояды ғой, аналар кетіп қалады. Сондан біраз уақыттан кейін тепе-теңдік басталуға тиіс. Ғылым деген не шығады аға? Сіз бір ғылымға қатысты пікірлеріңізді қарап жүреміз баспасөз беттерінен. Соның ішінде ғалымдарды даярлаудың қатаң рейтинг жүйесін енгізуді айтыпсыз. Бұл не үшін керек? Мысалы, мен осы жерде айта кететін екі ойым бар еді, соны айта салайын. Біріншіден, мысалы, академикке корреспондент мүшеге сайлаған кезде ғалымдардың рейтингісіне қарау керек. Ол индекс Хирша дейді. Әлемдік тәжірибе ма? Әлемдік тәжірибе. Содан кейін ана көзқарас гуманитарный ғылымға бізде бір бөлек, математика сияқты, физика сияқты ғалымдарға екінші көзқарас болу керек. Себебі ана немнелерге гуманитарлық ғылымдарға қолайлы жағдай математикаға өте қолайсыз. Себебі математиканы құлдыратып жібереді, мысалы. Сол зиян тиеді. Сондай сол екі не айтайын дегенім. Аға, біздің студиямызға келіп арнайы өзіңіздің ойыңызбен математика туралы, жалпы іргелі ғылымдар туралы айтқан ойларыңызға үлкен алғыс айтамыз. Алла деніңізге саулық, басыңызға амандық, ұрпақ үшін істеп жатқан істеріңізге береке берсін деп тілейміз. Рахмет. Қолдан келсе. Біздің бағдарламамыз бүгін осы жерден тәмам. Ел мен жұрт аман, ойымыз орамды, сөзіміз сүбелі болсын.